Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біздің бүгінгі тақырыбымыз diffraction grating голографи. What about diffraction grating? On the last lecture, we have studied diffraction phenomena and the diffraction grating, and the holography is the application of diffraction grating. Алдыңғы сабақта біз диффракция тақырыбын өттік, диффракция құбылысымен таныстық, және де диффракциялық тор құрылысымен таныстырдым. Ал голографияға келетін болсақ, голография бұл осы диффракциялық тордың, диффракция құбылысының пайдаланылуы деп айтуға болады. Let's repeat about diffraction grating. Is an optical component with a periodic structure that splits and diffracts light into several beams traveling in different directions. The emerging coloration is a form of structural coloration. Diffraction grating, diffraction tor, diffrakционная решетка. Бұл оптикалық аспап. Осы аспап арқылы бізде жарық шоғыры бірнеше компонентларға бөлінеді. Диффракциялық тор ол сызықтардың, ол белгілі бір пластинка, ол сызықтардан тұрады, бір-бірінің арасы белгілі қашықтықта орналасқан, немесе саңылаулардан тұрады. Мынау бізде схемалық түрі, мынау грейтинг, мынау тор бізде, тордан шыққан жарық бізде, көрдіңіздер ма, әр шоғырдың өзінің реті бар. Order. This is an order. M is an order. M equal 0. M equal 1, 2. And in one direction, left, in right direction. And then Next, it is, this is a schematical representation of diffraction grating. And this is a grating, you see. And the beam from the grating can be split into these lines with different order. 0, 1, 2. And this is a view of diffractional pattern. Diffractional pattern. Дифракциялық бейне, дифракциялық сурет. This is a formula of diffractional grating. D sinus theta equal N lambda. What is it D? D, it is the distance between or the size of the split or the distance between the lines and diffraction grating. Sinus theta. Sinus theta, it is this angle. And it is an order as M. Lambda, it is the wavelength. Енді мынау қарайтын болсақ, мынау бізде формуланың схемалық түрі. Мынау бізде қалай көрінеді диффракциялық бейне. Енді негізгі формула бұл D sinus theta тең N lambda. D дегеніміз диффракциялық тордағы саңылаудың өлшемі, немесе сызықтардың арасындағы қашықтық. Theta бұл мына бұрыш. Енді көріп тұрсаңдар, мынау белгілі бір шоғыр, мынау сол саңылаудан түскен перпендикуляр. Ал мына бұрыш сол перпендикуляр мен диффракциялық тордың бағыты арасындағы бұрыш. Енді N дегеніміз бұл рет, order. Немесе 1, 2, 3. Мысалы біз экранның ортасын белгілесек, сол экранның ортасына түсетін жарық ол 0-ші рет, сосын 1, 2 деп оң жақта, 1, 2 деп сол жақта кете береді. Енді what is holography? Holography is a process of technique of making three-dimensional image of the object. A hologram is produced by the interaction of two beams of laser light.
One is the object beam coming through the object, and another is a reference beam coming directly from the source. Голография арқылы белгілі бір нысанның үш өлшемді бейнесін алуға болады. Бұл ненің нәтижесі? Бұл екі шоғыр, екі сәуле арқылы алынады. Бірінші шоғыр ол нысаннан тура келеді. Екіншісі жарық көзінен келетін жарық екеу бір-бірінен шағылысқанда голограмма пайда болады. Голограмманың ерекшелігі неде? Ода үш өлшемді, үш ді өлшем пайда болады. Principle of holography. During the recording process, object wave, wave illuminating the object and the reference wave, interfere in the plane of the recording medium and produce interference frames. This photographic plate carrying the interference pattern is called hologram. Голограмма жасаған кезде бізде екі толқын болады. Object wave, ол жаңағы нысаннан келетін шоғыр. Және тура reference wave, ол тура жарық көзінен келетін. Бұл интерференцияға түседі. Интерференцияға түскенде өздеріңіз білесіздер, бізде интерференциялық сақиналар пайда болады, interference frames. Соның нәтижесінде пайда болатын бейне голограмма деп аталады. The interference frames contain all the information about the intensity and the phase of the scattered beam from the object. Мына интерференциялық сақиналарда бүкіл информация бар. Бұл қандай информация? Intensity, интенсивтілік, қарқындылық немесе, және мына нысаннан таралған шоғырдың фазасы туралы. In the reconstruction process, hologram acts as a diffraction grating. This is illuminated by a wave called the reconstruction wave. Реконструкциялық үрдістерде голограмма дифракциялық тор секілді. Construction of holograms. Need a laser, lenses, mirror, photographic film and on object. Лазер қажет, линзалар, айна, фотографиялық қабақша және нысан. Beam split separates the laser light into two beams, reference beam and the object beam. Шоғырды ажыратушы лазерден шыққан сәулені екі сәулеге бөледі. Біреуі reference beam, object beam. Reference beam, өздеріңіз білесіздер, бұл тура жаңа жарық көзінен шыққан жарық шоғыр. Object beam бұл нысаннан келетін. Reference beam aimed at a piece of holographic film by mirrors. Тура жарық көзінен шыққан сәуле бұл жартылай голографиялық сәулеге айна арқылы жеткізіледі. Object beam directed at object to be recorded to illuminate object and then meets reference beam at film. Ал object beam немесе тура нысаннан шыққан шоғыр бұл нысанға бағытталады және бұл жаңағы reference beam и object beam meets at the film. То есть қабықшада нысаннан шыққан шоғыр мен тура жарық көзінен шыққан шоғыр қабықшада кездеседі. Produces interference pattern of object beam and the reference beam which is recorded. Екі сәуле өздеріңіз білесіздер қосылғанда интерференция құбылысы пайда болады. Film is developed, this is called as hologram. Бізде мына қабықша өнделеді және голограмма пайда болады. This hologram contains all the information. Өздеріңіз білесіздер, голограммада нысан туралы бүкіл ақпарат болады, соның ішінде қарқындылық және фаза. Енді мені көріп тұрсыздар. Мынау лазер шоғыры, енді өздеріңіз көріп тұрсыздар. Мынау айна, мынау бізде тура жарық көзінен шыққан сәуле, мынау бізде жаңағы шоғырды ажыратушы
Және айна мен мынау бізде қабықшаға бағытталады. Және мынау бізде нысан, көріп тұрсыздар ғой, үш өлшемді нысан. Енді мынау бізде жартылай нысанға барады да, нысаннан голография. То есть ажыратушы арқылы біз екі, мынау object wave, reference wave. Reference wave айна арқылы тура нысанға түспей жаңа қабықшаға барады. Ал мынау бізде екінші шоғыр бізде қайда барады? Екінші шоғыр бізде нысанға барады да, нысаннан шағылып бізде қабықшаға барады. Сонда мына қабықшада көріп тұрсыздар ғой. Екі түрлі сәуле бір-бірімен кездесіп интерференцияға ұшырайды. To view the image, the hologram is again illuminated with another laser beam. Hologram acts as a refraction grating. This forms a real image. The virtual image has all the characteristics of the object. The real image can be photographed directly without using a lens. Ары қарай, голограммада, қабықшада пайда болған бейне бұл өнделеді. Мұнда біз қайта екі түрлі сәуле пайда болады, және дифракциялық тор ретінде голограмма жұмыс жасайды. Және линза арқылы бізде реконструкцияланады немесе өнделеді. Мына схематикалық бейне, мына көріп тұрсыздар, лазер айнаға түседі. Айнадан бұл шағылады, голограммаға барады. Және мұнан бізде көріндер ғой, real image дейді, шын кескін. Және мынадан бізде virtual image пайда болады. Мына мысалы, мынау бақылаушы, observer. Бізде уже мынау өнделу процесі. Photography is to record of a 3D object, whereas holography gives it three-dimensional form. Фотография бұл 3D объектінің 2D өлшемді бейнесі. Hologram is a positive pattern, whereas in conventional photography, negative pattern is produced. In ordinary photography, each region contains separate and individual part of the original object. Мынау бізде фотография туралы балдар, мен сіздерге бөлек өзіндік жұмыс беремін. Жалпы фотографияны қалай алынады, фотография жылма-жыл бізде қалай дамыды, бұл сіздердің өзіндік зерттеу жұмысы ретінде болады. Мысалы, 1900 жылдардан бастап фотографияда қандай әдістер қолданды, қазіргі таңда біздің телефондарда қандай әдіс пайдаланады, ол сіздерде үй жұмыстарыңыз. The information holding capacity of a hologram is extremely high by recording several images of the object, whereas in ordinary photography, at the photo film cannot be used to record several images. Фото қабықшада бізде бірнеше кескіндерді алу үшін мүмкін емес, ал голограмманың жаңа сапасы өте жоғары. Applications of holography. Голографияның қолданулары. Holographic interferometry, holographic microscopes and radars, supermarket scanners, optical computers, holographic television, improved design of aircraft wings and the turbine blades, holographic lens in aircraft head display, data storage, art, medical applications of biomedicine. Then, good dear students, thank you for your attention. We may meet on the forum by Moodle. Bye.